Кеш, Хайватан, Хайвакун, планета все, Хандар Назала. Приветствуем вас в Казахской национальной консерватории имени Курмангазы. Мы благодарим вас за то, что вы нашли возможность, чтобы отдать сегодня дань памяти совершенно замечательному и очень талантливому, ярчайшему представителю музыкальной культуры Казахстана Алмабеку Ордабековичу Мирбекову. К сегодняшней презентации мы шли очень много лет. В 2015 году я увидел у композитора Алиби Мамбетова, чьи лекции по музыкальной драматургии и чтению партитуры посещал, пост о скромном композиторе Мирбекове и непоставленном балете Алдар Хусея. Эту статью написал Яков Федоров. Алибей Азербайджанович познакомил меня с семьей композитора, с его супругой, с его сыном. И у нас началась большая история о том, как реализовать спектакль на балетной сцене. Тот, который Алмабек Ордабекович еще написал в студенческие годы, учась в этой консерватории. Мы благодарим руководство Казахской национальной консерватории имени Курмангазы за возможность презентовать сегодня широкой культурной общественности эту книгу. И сейчас вам немного о творчестве композитора, его музыке и стиле расскажет кандидат искусствоведения, доцент кафедры музыковедения и композиции нашей консерватории Валерия Ефимовна Медлина. Спасибо, Валерий Александрович. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, я вас очень рада всех приветствовать. И прежде чем вот такую официальную часть своего выступления, хочу отметить, что вот эта монография, мы к ней очень долго шли, и совершенно точно она бы не состоялась, если бы не титанические усилия сына Алмабека Ордабековича, Ердина Алмабековича. Я помню нашу первую встречу уже больше 10 лет назад в деканате здесь нашего факультета, когда он принес огромные сумки с еще тогда не разобранным архивом композитора. И только заглянув в партитуру, я была просто поражена, как это я не знаю о том, что есть такая музыка, о том, что есть такой талантливый, яркий композитор. Мы действительно пересекались, может, так визуально пару раз на пленумах, но музыка эта на тот момент не звучала. И то, что сейчас мы обсуждаем, постановки, премьеры, я считаю, что в этом тоже огромная заслуга Ердина Алмабековича, его усилий по такому выдвижению наследия отца в живую музыкальную культуру. Спасибо вам огромное. И вторая фигура, без которой эта монография бы не состоялась, эта книга, это Дамир Дюсенович Уразымбетов. Это, конечно, колоссальный просто труд, который много лет планировался, и все время он откладывался по разным причинам, но в конце, мне кажется, он так легко состоялся, так непринужденно, именно благодаря вашему профессионализму как-то удалось раз и собрать эту книгу совершенно, мне кажется, на фоне многих изданий выглядящую особенно. Ну, говорить об Алмабеке Ордабековиче Мирбекове и трудно, и легко. Легко, потому что его музыка, она удивительно ясно проявляет личность самого автора. Светлый, искренний, открытый миру, наполненный тонким юмором, глубоким лиризмом. Это и про музыку, и про него одновременно. А трудно, потому что его творческое наследие во многом до сих пор не осмысленно в полной мере и незаслуженно мало представлено на казахстанской сцене. И это не только к нему относится, но вот сегодня мы говорим об Алмабеке Ордабековиче. Он принадлежит к поколению казахстанских композиторов, второй слайд, пожалуйста, включите, для которого обращение к национальным истокам
стало не возвращением в прошлое, а поиском новых путей развития современной музыки. Его творчество выросло из глубокого знания казахской музыкальной традиции и одновременно из совершенного владения достижениями европейской композиторской школы. В этом, пожалуй, заключается одна из главных особенностей его авторского стиля. Он никогда не противопоставлял национальное и универсальное, традицию и современность. Напротив, в его музыке органично сосуществуют отголоски казахской песенности и кюя, строгость классических форм, интеллектуальная глубина европейской симфонической традиции, смелые гармонические и тембровые открытия музыки XX века. От самого первого своего триумфа квартета памяти комсомольцев Казахстана и до вершины творчества балета «Алдар Тусе» композитор находил пути органичного соединения архитектонической строгости и яркой образности тематизма. Можно следующий слайд? Алмабек Мейирбеков был прежде всего мастером звука. Его произведения поражают свободным владением оркестром, тонким ощущением тембра, удивительной красочностью музыкальной палитры. При этом даже самые сложные композиторские приемы никогда не становятся для него самоцелью. Его музыка всегда сохраняет естественность высказывания, ясность образа и особую внутреннюю легкость. Следующий слайд. Очень показательно, что именно эти качества ярко проявились в одном из самых значительных его сочинений — балете «Алдар Тусе». Обращение к образу любимого героя народных сказаний позволило композитору раскрыть еще одну важнейшую грань своего таланта — способность соединять глубину творческой мысли с живым чувством юмора. Следующий слайд, пожалуйста. Музыкальный мир балета – это красочный и многоликий Восток, увиденный глазами современного композитора. Здесь восточный колорит рождается не из внешнего подражания, а из тонкой работы с музыкальным языком, ладом, ритмом, гармонией, оркестровыми красками. Мейирбеков создает собственный художественный мир, в котором традиционную интонацию получают новое прочтение. Но, пожалуй, самое удивительное в его музыке – это сочетание высокого профессионального мастерства и человеческой теплоты. В его сочинениях ощущается удивительное равновесие между интеллектом и эмоцией, между сложностью замысла и доступностью художественного образа. Даже самые изысканные композиционные решения служат одной цели – выразить мысль, чувство, характер, создать живой и убедительный художественный образ. Судьба многих произведений Алмабека Мейирбекова еще только складывается. Его песни давно нашли дорогу к слушателю, однако значительная часть камерных и симфонических сочинений, его квартеты, сочинения для камерного оркестра по-прежнему ждет своего полноценного открытия. И в этом смысле сегодняшняя монография имеет особое значение. Она не только возвращает нам имя выдающегося композитора, но и открывает путь к новому осмыслению его наследия. Мне кажется символичным, что знакомство с творчеством Алмабека Мейирбекова оставляет ощущение встречи не только с большим мастером, но и с необыкновенно светлой личностью. Видите, у меня постоянно вот это ощущение от музыки, оно самое первое было впечатление и до сих пор сохраняется. Возможно, именно в этом и заключается секрет притягательности его музыки. В ней слышен голос автора, человека, который умел соединить высокий профессионализм с искренностью, глубину мысли с ясностью высказывания, а серьезность искусства с радостью жизни. И хочется надеяться, что эта книга станет не итогом разговора о творчестве Алмабека Мейирбекова, а только началом нового этапа, новых исследований, новых исполнений и новых открытий его удивительной музыки. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Валерия Ефимовна. Включите, да, пожалуйста, ту презентацию. Уважаемые коллеги, хочу, прежде чем мы разрежем торжественной лентой, хочу вам показать, из чего состоит книга наша, которую мы создавали с перерывами в течение 5 лет.
с 2021 года. Сначала мы думали, что это будет просто журнал, а в итоге это выросло в трехязычное издание, которое будет доступно на казахском, на русском и на английском языках для широкой аудитории. Книга начинается с вступительного слова о том, что там содержится. Дизайн полностью, по сути, тот, который вы видите, наша команда создавала, среди которых у нас переводчики, редакторы, дизайнеры, Айберген Нуралы, Тогжан Маудалин, Светлана Орлова, Гузель Нуримбетова. Это команда, с которой мы уже почти 10 лет издаем различные публикации в сфере музыки и хореографии Казахстана. Далее в книге содержатся 2 статьи Валерии Ефимовны. Одна называется «Биографический очерк об Алмабеке Мейрбекове», вторая статья «Авторский стиль композитора Мейрбекова в музыке к балету Алдар Осе». Следующая статья – это статья воспоминаний современников композитора, которую мы создавали совместно с Гульнарой Бисенгалиевной Гизатор, которая здесь присутствует. Называется «Балетное творчество Мейрбекова. Размышления современников». Здесь материал многих, кто его окружал, конечно, всех невозможно собрать, а также информация о некоторых постановках на его музыку. Следующую статью написали Антон Сомов и Жанель Софиева. Она называется «Балет Алдар Осе» в Казахском национальном театре оперы и балета имени Абая. Это такая рефлексия об этой постановке, которая была осуществлена балетмейстером Айленом Тлеубаевым в конце 2023 года в нашем театре. Айлен Тлеубаев является сыном моего мастера Ментая Тлеубаева, который проработал в этой консерватории 17 лет. И это такая получилась преемственность, что сын балетмейстера воплотил спектакль, а сын композитора воплотил Ярден, тоже совместно они реализовали эту постановку на сцене главного театра страны, где он и задумывался в конце 80-х, а потом второй раз в начале 90-х годов. Следующая статья – это рецензия на премьеру хореографического спектакля, уже не балета, но спектакля в народном и современном стиле Алдар Осе в Государственном театре танца НАС в Астане, которую написала Гульнара Тазабековна Жумасиитова. Она была на премьере там и тоже написала работу. И здесь в книге 2 интервью, одно с Майленом и второе с хореографами астанинского спектакля Олибеком Сиязбеком и Аминой Самарбаевой. Еще что важно, уже такая научная подоплека, это созданы несколько таблиц хронологии, восстановленные по документам. Это трудовой путь Алмабека Мейрбекова, его музыка, которую воплощали при усилиями Ердена, и та, которая звучала на пленумах Союза композиторов, начиная уже с 80-х годов. Здесь именно та музыка, которая связана с хореографией, то есть это не все воплощения музыки на сцене Алмабека Ордабековича. Далее здесь информация об авторах статей и самое было сложное, тяжелое указатель имен на 3 языках собрать. Но это такая очень важная история, как оказалось в последнее время. То, что очень много упоминается имен, и это тоже из этого состоит книга. Примерно об этом книга. Хотели бы торжественно разрезать ленты, а после этого будет свободный микрофон, и все присутствующие, почти все присутствующие, кто захочет сказать несколько слов о композиторе, смогут это сделать. Я бы сейчас хотел пригласить для торжественного разрезания лент композитора, друга и коллегу Алмабека Мейрбекова, председателя Ассоциации композиторов Казахстана Артыка Жаралгасановича Тохсанбая и кандидат искусствоведения, профессора кафедры музыковедения и композиции Казахской национальной консерватории имени Курмангазы
Гульнар Бахытин Абдрахман. Спасибо большое, коллеги. А теперь, пожалуйста, кто хочет сказать? События. Я и Алмабека, может, с детства знаю, и Артемова сейчас рождения знаю. И в какой-то мере я даже, как сказать, и способствовал появлению нас. Я познакомил Алмабека с Гульнар, работал на телевидении. Я сделал аранжировку констанции оркестра, песни Алмабека, не помню какую. И, знаешь, она эта песня участвовала в музыкальной передаче, где вот режиссер... Кайда Жудин напоминает мне. И Алмабек, он все время, вот, молодые композиторы ездили в Иваново, там был такой семинар молодых композиторов. Он все время ездил к Александру Фортунатову ездил. Вот поэтому ему такая оркестровка очень хорошая. Хорошую школу получил Алмабек. И этот Гульнар говорит, где автор? Иваново. Она все хотела увидеть автора, потом он как бы ее познакомил, и вот в итоге вышла песня Алмабека. Ну, как говорится, вот это очень, я хочу сказать, Алмабек счастливый человек, так сказать, посмертно, что вот у него такой сын есть, как Янтен. К сожалению, не у всех наших композиторов, вот очень многие вот композиторы вот как-то так. К сожалению, сейчас вот состояние нашей ассоциации из компьютеров не такое, как раньше, у нас государственного финансирования нет, и вот сложно содержать их библиотеку и какие-то издательской деятельностью заниматься. Ну, вот, Алмабек занимается, Евден, все творчество Алмабека, во-первых, он по крупицам собрал по всему Казахстану. В то время, кстати, Алмабек, к сожалению, не владел компьютером, у него вся его творчество было зафиксировано. Он писал, рукописное все было, он это все в Карагандинской филармонии, в Астанинской, в общем, по всему Казахстану собирал, все, что мог, собрал. Вот, собрал этот балет, но, к сожалению, балет не полностью из той музыки, которую я писал Алмабек, там кое-какие номера, конечно, других добавлять. Но балет получился очень хороший такой. Сами, кто был, наверное, слышали, очень такая красочная такая музыка, оркестровка очень красочная. Вообще сама по себе музыка очень балетная, да, вот, яркий, хороший такой. Я не припомню у нас детских балетов. А это как? Нет, что детский балет у нас я. В Алматы в Астане есть. Да, есть, да. Доктор Айболит, например. Ну, Зацепин писал этот. Старик Потапыч, да. Три поросенка. Ну, в частности, вот тоже Алмабека балет. Ну что, поздравляю с таким знаменательным событием. Ну, прежде всего, Евгений, да, ну и всех ваших коллег. Спасибо. Антон, Добрый день, дорогие коллеги, дорогие родные нашего композитора. Ну вот я музыковед, и у меня уже достаточно большой стаж работы в консерватории и, в частности, в музыковедении, рука об руку с композитором. И, если честно, если бы не та сподвижническая деятельность, которой занимались под вашим руководством, под вашим направлением наши Дамир Дюсенович и Валерия Ефимовна, я думаю, что имя
Алмабека могло и фактически не быть для нас так известно, как оно того заслуживает. Для меня это событие очень важно прежде всего вот этим своим посылом, потому что у нас действительно в Казахстане много талантливых людей, композиторов, музыковедов, которые оставили, внесли свой вклад в нашу культуру. И поскольку вот сейчас такая политика, что не всегда государство может эту память продлить, продолжить и действительно определить это достойное место, вот такая деятельность семьи, она очень дорогого стоит. Поэтому я хочу очень низкий поклон вам сделать и поблагодарить за эту работу. Но что касается меня как музыковеда, вот эта работа Валерии Ефимовны с Дамиром, она вылилась в том, что в этом году у меня композитор защищалась Айсулу Айдархан по квартетному творчеству композиторов Казахстана, и мы рассматривали там квартет памяти комсомольцев Казахстана, как раз-таки Алмабека Мирбекова. Очень действительно красивая музыка, с которой мы впервые столкнулись. То есть фактически это событие, которое действительно, как Валерия Ефимовна сказала, только начало. Оно побуждает, оно пробуждает, оно прорастет потом во множестве статей, исследований. То есть я думаю, что цель ваша, она достигнута, и имя композитора, внесшего большой вклад в культуру Казахстана, оно не будет забыто. Спасибо большое. Спасибо большое, Гульнара Бухетовна. Гульнара Сергеевна. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, уважаемые друзья, родственники. Я здесь, в этой действительно сейчас сопутствуется Алмабека Мирбекова. Мы с ним проучились в одной группе. У нас была очень сильная группа. Среди композиторов это Едил Хусаинов, сейчас он в Алмате, в Астане, и Турген Мухамеджанов. В группе, вы знаете, вот в моей памяти, в нынешней памяти, Алмабек остался, знаете, вот такая картинка осталась. Я каждый день прохожу, иду на работу мимо Республиканского эстрадно-циркового колледжа. Вот он там преподавал. Рано утром, тогда, когда я иду на работу, Алмабек перед занятиями стоял перед зданием, курил, готовился к занятиям, всегда очень сосредоточенный. И я прохожу, и вот он мне машет рукой. Вот эта картинка осталась у меня в памяти, и до сих пор она у меня. Каждый день, я когда прохожу, я смотрю в сторону этого здания и мысленно представляю себе, что меня приветствует Алмабек. Это для меня очень ценно. А как студент, вы знаете, это был очень талантливый, он и есть талантливый человек, который, я бы его, знаете, назвала камертоном. Камертоном чего? Камертоном профессионализма, камертоном человечности. Сейчас очень редко мы говорим о человечности. Вот это был камертон человечности, это был камертон порядочности. И студенты, мы же все студенты, какие студенты бывают? Всякое бывает. Вот сейчас я анализируя, вот так как себя вел он в свое время, да, он немножко был несколько отстранен. А вот эта отстраненность, сейчас я ее трактую так, что он никогда не лез, он не хотел слышать чье-то мнение, что о нем скажут и так далее. Вот достаточно чувством юмора и вот эта вот отстраненность. И мне кажется, сейчас я это трактую так, как будто бы он знал, наверное, себе цену. Он был высокопрофессиональным музыкантом. На занятиях, значит, в группе тогда, когда мы сдавали свои задачи по гармонии, вы знаете, наш педагог, она всегда счастливо улыбалась, решаем задачи. А у него они были совершенно два или три варианта, он мог вынести этих задач. И вот его всегда светилось. Там такие гармонии он мог найти, и все. И мы сидели, слушали, все затаив дыхание, какие задачи решал он. Вот. И это было.
Еще отношение к занятиям, отношение к учебе. Несмотря на то, что он был сыном авторитетного профессора нашей консерватории, вы знаете, кем его мама была, у него не было никогда понтов. Мы к 7 часам утра, мы сюда приходили, занимались, я как-то встречаю Алмабека в 7 часов утра, и он такой сосредоточенный. Вот, и у меня вот где-то 8:30 было по фортепиано, я взяла класс, и Алмабек, у тебя что, занятие? Он говорит, да. Уже Яра к 11 часам придет, я уже готовлюсь. Я с тех пор думаю, ну надо же, какие у нас композиторы, за 5 часов до начала занятия приходят. Еще одна, вот запомнилась мне одна встреча. Мы встретились в городском транспорте. Как дела, все хорошо, рассказывает. И вот он стал мне рассказывать о своих детях. Я говорю, ты чем занимаешься? Я дочку отвел на фигурное катание, потом в школу отведу. И вы знаете, меня тогда поразило вот это вот мощное, как-то я думаю, какой он отец. И вот теперь я поняла, какой он отец, потому что он вырос. И вы знаете, вот это вот просто поразило меня. Ну, однокурсники. И он с такой, вы знаете, он никогда не хвастался, но то, что у него это вот шло изнутри, вот оно меня тогда поразило. И много еще можно рассказывать, но то, что вот сейчас вы говорите, те, кто изучал его творчество, я тоже знаю его музыку. Вы знаете, эту музыку надо исполнять, эту музыку надо внедрять в учебный процесс, этой музыкой надо гордиться. Я прям большое вам спасибо за то, что вы память об отце, за книгу эту. Фамиль Гусенович, вам огромная благодарность. Музыка балета такая, когда я ее когда-то слышала, а когда уже сейчас послушала, вы знаете, невозможно ее просто стоять слушать. Хочется танцевать прямо, вот хочется, действительно дансантная, как говорила наша Рынкова, тоже когда-то слушала, такая дансантная музыка. Вот. И вот в моей памяти Алмабек останется добрым, светлым человеком, который так вот мне машет рукой у здания РЦК. Спасибо. Набалан әкесі Алмабек бұрын әкесі Шымкент облысында тұрған, бір ауылда тұрғанбыз. Алмабек біздің үйде жүрген, онда денсаулық жасалатын. Содан танимыз бұны. Біздің ағайындамыз, ағайын емес, туысқанбыз. Бәріміз бір атаның балаларымыз. Енді мына ертеңге рахмет айтқым келеді. Әкесінің осындай шығармашылығы туралы осындай өткізіп отырған кітабының презентациясы өткізіп отырған біздің Шымкент облысына барып опера және балет театрында шығармашылық кешін өткізді. Оған да бардық, сол жақта ауылдағылардың бәріміз бардық. Рахмет, әкесінің бәрін дәріптеп осы енді кітабын шығарып жатыр екен. Кім болса сол бүйт әкесі бүйт дәріптеп осындай үлкен мынандай жиналыс өткізіп келдіңіз ғой бұндай. Оған да ертеңге рахмет. Алла шағасы рахатын көрсін. Рахметті қуанып отырмыз. Жалғаса берсін, өсіп өне берсін. Рахмет. Арнайы Шымкенттен келген бір үлкен кісі бар, қонақ сол кісіге сөз берейін деп жатырмын. Рахмет сізге. Құрметті ағайын, балаңның бары жақсы екен, көңілің алға баратын дейді. Әкесінің өлгенін жалғастырып, істерін жүзеге асырып, ел азаматтарын жинап, үлкен бір кітап шығарып отыр, бұның өзі орны бөлектен. Сондықтан құтты болсын айтамын. Ал енді айналайын. Болмайды дейді, қайсысы болдырмайды тәңірсіз, кім жақсы болғысы келмейді. Ал енді баламыздың қазір оқып, парасатты, пайымды, ақылды болып өскеннің өзі ата-анасының бақыты. Міне өмірін жалғастырып, елге, жұртқа, ұлтымызға қызмет істей берсін кітабы. Ал енді өзге тілейтін, өмір жасың ұзақ болсын, ойдағы мақсаттарың орындала берсін. Бүгін Алмабекті еске алып отырмыз. Мінекей керемет мағыналы кітабы шыққан екен.
бұл кітапты шығару үшін көп тер төгілгені көрініп отыр. Өте жаңағыдай кәсіби шығарылған дүние, музыканың тілімен айтқанда әдемі, мынау ғасырдан ғасырға кететін кітап деп өзім ойлаймын. Мен өзі Қазақ радиосында 30 жылдай еңбек еттім музыка редакциясында. Музыканың бас редакторына дейін көтердім, Алтын қорды басқардым 10 шақты жыл. Сол кезде біз енді 90 жылдары Шалқар радиосын бұрын 12, түнгі 12 дейін істейтін еді, таңға дейін созып, осы 24 сағат жұмыс істейтіндей сондай бір уақыт болды. Сол кезде бізді 5-6 адамды осы Қазақ радиосына жұмыс қалды. Сол бізден кейін Алмабек келді 92 жылы. Алмабекті енді біз аса сыйлайтын едік. Өзін сыйлата да білетін, сыйлай да білетін үлкен адамгершілік иесі, және де өте бір мәдениетті адам деп өзім есептеймін. Қанша керемет дүниелер жазып жүрсе де, алға айтады ғой, бетегеден биік жусаннан аласа деп, ол ешқашан өзін мен деп көрсетіп, мен деп кеуде қаққан адам емес енді. Оның ар жағында үлкен білім жатыр. Өйткені бұл кісінің әкесі Ордабек ағамыз да Қазақ радиосында музыка редакциясының бөлім меңгерушісі болған, және де біраз әндерін жазып кеткен. Бізде бір 5 әні Алтын қорда сақталды. Зере апамыз 49 жылдан 53 жылға дейін бізде ұлттық оркестр болған. Ахмет Жұбановтың өзі ұйымдастырған, дирижерлік еткен. Сол жерде қобызшы болып та қызмет етіпті. Сонда мынау әке, шешесі, баласы үшеуі де осы Қазақ радиосының ардагері болған деп өзім есептеймін. Және осы өнерге теңіздің тамшысындай болсын үлес қосқан керемет жандар деп ойлаймын. Зере апамыз енді осы жаңағы Эсновканың бойында тұратын. Бір күні 50-ге келген кезі болу керек. Мейірбек екеуміз троллейбустан бірге түстік. Ой, қайдан жүрсің? Мамама келе жатырмын деп сөйдеді. Сол соңғы көргенім екен. 50 жасында қайтыс болды ғой енді. Енді ғана жаңағы шығармашылығының өркендейтін, дамитын, ақыл тоқтатқан керемет жаңағы тәжірибе жинақтаған кез еді. Енді Алланың ісі. Мен осыған да 20 жыл болып қалыпты. Мынау енді Қазақ радиосының 2 томдығын өзім жалғыз жазып шыққам. Мына жерде консерваторияда бар. Сол кезде Ордабек аға да бар, Мейірбек деп, Алмабек те бар. Біраз дүниелер бар. Осы тарих 100 жылдық. Соны мынау Ерденге сыйлайын деп отырмын. Әдейі алып келіп. Ал енді мен айтам, бала тусаң ту дейді ғой қазақта. Елдің бәрінің балалары дәл осындай тіршілік жасап жатқан жоқ. Небір композитор, ақын, жазушылардан интервью алғанбыз. Менің YouTube каналымда 400-ден аса хабарларым тұр. Сонда мысалға Дүнгенбай Ботбаев, Әшір Молдағайынов, жаңағы көптеген композиторлар опера жазып кеткен. Опера жазып жатырмыз. Біз мынау әнге басқа шақ дүниеге жаңағыдай уақыт кетірмейік деп жатырмыз деп Мыңжасар Маңғытаев ағамыз. Сол опералар қайда енді? Кім шығарды? Балалары қайда? Неге шығармайды деген сияқты. Мынау Ерденнің әкесінің Алдар көсі деген балетін шығарып, қандай Қазақстанға насихаттап, көп еңбек сіңіргені мінекей бізді көңіл қуантады. Содан кейін мынау симфониялық оркестрмен неше рет концерттер ұйымдастырып отыр, кітабын шығарып жатыр. Әлі де жасайтын дүниелері көп. Мынау әкеге деген махаббат, әкеге деген адалдық осы Ерденде бар. Мен айтам, әрқайсымыздың баламыз осы Ердендей болсын деп ойлаймын. Өмірден өткеннен кейін із-түзсіз қалып жатқан небір классикалық жазушылар, небір керемет композиторлар, әншілер бар, аталмай қалып жатқан көптеген кісілер бар. Солардың бәрінің бір Ердендей баласы болса, келесі ғасырға сол кісілердің аты жаңғырып шыға береді деп ойлаймын. Әлі де өздеріңіз өнертанушы, өнер зерттеуші қыздар отырсыздар.
қаншама мінекей ғафу ағаның баласы да келіп отыр, мінекей бәріміз осы бір әлгі терінің пұшпағы дей ма, бір істі қолға алып бәріміз осы бір дүниенің бәрін реттеп, келесі ғасырға не береміз, ұрпаққа не береміз деген жарғақ құлақтарымызда жастыққа тимей жатқан кісілер, сіздер еңбектеріңіз жемісті болсын, және де осындай дүниелер көп шыға берсін. Мен өзім ғажайып нәзік дүние деген сол композитор, дирижер, халық әншілері, көптеген сазгерлер бар, 600 беттік кітап шығарған, бір 50 дана ғана. Оны Бағлан Бабежанға бердім, осы жерде кім тағы да бір-екі адамға бердім, өйткені мен өз ақшама шығарғаннан кейін аз болып қалды да таратылмай қалды онша. Алдағы уақытта соны таратсам деймін. Содан кейін Қазақ радиосының кітабын жазып шықтым. Ол да оңай емес, 100 жылдың кітабын. Мен өзі өнер тақырыбына ғана өмір бойы жазған адаммын. Ол жерде аз оңайға шапқан керемет журналистер бар. Соның алдында мен Қазақ радиосының 90 жылдығында альбом шығарды, 100 жылдығында альбом шығарды. Енді аруақтарды неге айтпаймыз, олар жұмыс істеп кетті ғой, не бітірді, кім қайдан келді, кім ұстаз болды деген сияқты дүниенің бәрін зерттеп шыққаным өзі бір керемет дүние болды. Оны да бір жоғары жақтан жаздыратын сияқты екен деймін. Қазір біреу жаз десе мен жаза алмайтын сияқтымын, өйткені өте күрделі және де салмақ қатты түсіп кетті маған. Сол себептен де мынау Алмабектің де мінекей тіршілігі мінекей тасқа түсті. Тасқа түскен дүние кетпейді ешқайда. Біз мысалға Қазақ радиосынан қаншама хабарлар жасадық, бірі білсе бірі білмейді. Содан кейін ол ауаға ұшып кетеді. Содан кейін мен кейінгі жастарға да айтып жатырмын, жазғандарымды, шығарғандарымды кітап қылыңдар. Кітап тасқа түскен дүние кетпейді, кітапханаларда тұрады, архивтерде тұрады, кісі оқиды деген сияқты мынау бір өте керемет дүние болып отыр. Енді Алмабектің бізде жұмыс істеп жүргенде тек қана ол енді концерттік программа жасады, хабар жасаған жоқ. Сонда ақырын бізде Қазақ радиосының концерттік зал студиясы бар, өзі ақырын уақыт алады да өзінің шығармаларын жаза берді. Сондай өзінде де қамқор бола білді, халықтың да шаруасын істеді. Сондай ең үздік үлкен шығармасы осы Алдаркөсе балетінің үзіндісі екен, 29 минутте қалғандары ән, жаңағыдай аспаптық шығармаларға арналған шығармалар, симфониялық оркестрге арналған шығармалары. Сонымен серия записте 18 шығармасы бар, әкесінің 5 әні бар, анасының 11-дей шығармасы бар екен. Сондықтан енді ол тасқа түскен дүние, таспаға түскен дүние өшірілмейді. Ол да келер ғасырға, келер ұрпақтарға рухани мұра деп өзім ойлаймын. Ал енді ерден саған Алла тағала ғұмыр берсін. Әкеңнің осы жолын жалғастыра бер, және де ұрпақтардың ішінде керемет музыканттар шықсын, осы ата жолын қуатын. Және де мынау YouTube деген керемет дүние, осы қарап отырсам, Зере апамыз туралы бір ғана кішкентай 4 минутте ғана мағлұмат бар екен, видео жаңағы еске алу кешінен алынған. Ал енді осы апамның музыкаларын түгелдей, ата әжемнің музыкаларын түгелдей YouTube'a қойып тастау керек. Халық білсін, халық тыңдай берсін. Мына жерде ғана айтқан сөз болып қалмасын, өйткені бұл кісі өте жаңағыдай қарапайым болған кісі, мен демеген, шығып атақ сұрамаған, немесе жаңағыдай елдің алдына шығам деп талпынбаған кісі ғой. Сондықтан барлық жүк өзіңде, әлі де осы жалықпа әкеңді насихаттауға. Ғұмыр берсін, саған Алла тағала әрқашан жолың ашық болсын, армандар орындалсын, бала-шағаның ұрпағының қызығын көріп, осы әркім сендей болсын деп айтамын. Әр бала сендей болсын. Сен үлгісің барлық музыканттардың баласына, журналистердің, жазушылардың баласына, осы рухани әлемде жүрген барлық адамдардың баласына сен үлгісің. Мен сондықтан саған өте ризамын. Алла қолдасын сені. Я хочу сказать, что я очень далек от музыки, от творчества. Но в свое время мы с Алмабеком дружили близко. И дружили не то, что у нас своя компания была. Вот у нас было 5 парней молодых. Мы тогда все были амбициозные. Как раз была разруха, перестройка. Вот нас 5 было. Вот это Алиби Мамбетов, потом Ригул Жунусов, тоже композитор. И Сергей Волобуев, вот, Алмабек и я. Вот нас 5 было, мы часто встречались.
Это было по разным причинам. Иногда мы просто сидели на лавочке в Оленьке, рассуждали на всякого рода темы, кем мы будем в будущем, какими станем и так далее. И у нас такие дружеские, хорошие взаимоотношения сложились. Вот, но за это время я смотрю, вот из нас 5, как говорится, да, фактически, знаете, Оливии нету, Регул Жнусов тоже ушел в мир иной, Сергей Волобоев тоже умер, к сожалению. И вот Алмабек еще ранее, вот фактически из 5 остался только я, если так можно сказать. И вот мы еще с семьями дружили, и вот Ерден, он близкий друг моего старшего сына Жанура, они и семьями сейчас дальше служат друг у друга, были на всяких рода мероприятиях, и мы часто вот на мероприятиях семьи присутствуем. Поэтому мне просто хочется сказать, что Алмабек действительно очень рано ушел из жизни, ему бы творить и творить. Но всегда говорят, что талантливых людей, таких людей, которых вот, очень себя хорошо проявляют в жизни, Аллах забирает себе пораньше. Но, видимо, так и случилось на самом деле. Но зато у него есть продолжение в виде сына Ердена. Ерден, он достойный сын своего отца. Он, честно говоря, откровенно скажу, лет 10 назад он мне озвучил эту тему, что он хочет выпустить книгу в честь своего отца. Даже тогда он попросил мне написать отзыв. Но так как я выбиваюсь из числа музыкантов и творческих людей, я написал отзыв чисто вот по-пацански, так если можно выразиться, как мы проводили время, как мы сидели там в аллейке на скамейке. Ну, скорее всего, в этой книге этих отзывов нету, я так предполагаю, я эту книгу не видел. Но вообще тогда, когда он меня попросил, я написал от души этот отзыв. Ну, это, видимо, наверное, следующие книги, когда будут, может быть, отзывы не только касающие музыки и творчества, а может быть такие чисто душевные, дружеские, что ли, отзывы, если так можно выразиться. Поэтому, Ерден, я поздравляю с выходом книги твоего отца. Я горжусь тем, что ты являешься другом моего сына, то, что мы в свое время очень плотно дружили с твоей семьей, с Гульнаром, с Алмабеком. Вот время, к сожалению, оно безжалостно ко всем, время проходит, мы, к сожалению, не молодеем, но в то же время всегда, когда есть память, есть когда что вспомнить о людях, это очень замечательно. И благодаря вот таким вещам, как делаешь ты, Ерден, это, я думаю, что многим запомнится, многим зайдет. И, по крайней мере, кто сказал, что очень много у нас талантливых композиторов, музыкантов, артистов, но не каждый может вот, внести свою лепту и вот это раскрыть творчество в общественной среде. Вот. Это не каждый может, и некоторые незабвения остаются. Вот Ерден, он молодец, он постарался, он все-таки вот выпустил книгу в честь своего отца. Я знаю, есть страница в Фейсбуке, посвященная Алмабеку, есть YouTube-канал и так далее, но это все потихоньку будет, наверное, завоевывать внимание зрителей, людей, и Алмабек Мейрбеков, он займет свое достойное место в ряде наших выдающихся людей Казахстана. И я считаю, что есть продолжение, а значит, это еще только начало длинного пути, и мы будем свидетелями всего хорошего, то, что будет происходить в нашей жизни. Так что, саған көп рахмет, осындай жақсылықтар көбірек кездесе берейік. Рахмет. Чуть вперед пришел, благодарю вас. Действительно, книга, посвященная более раскрытию личности отца, будет впереди. Вот. Даже у отца в этой книге есть ссылка, там будет сайт. На этом сейчас будем работать. В этот сайт будем выгружать все отзывы, которые у меня уже есть. Если кто-то еще изъявит желание написать отзыв, мы туда тоже добавим, там будут фотографии, ноты, это все впереди. Даже у отца на основе этого сайта будет книга, более раскрывающая личность отца. Если еще кто-то желает сказать. Бахтара является моим родственником, то есть наша жабына, да. Бүгін өте қуанышты жағдай. Кітап деген жай нәрсе емес. Сосын бұл жинақ. Ол енді шыны айтқандай бүгін әкемір алып шықты. Бір тірлексін бүгінгі кітапта. Ол жағынан туғандай өте қуаныштымын. Ұстарымыз отыр. Бір жағынан енді өкінішке орай біз екеуміз енді жасымыз бірдей,
ол енді музыкасын жазады, мен өлең жазамын. Сонда бір арманымыз болған, бір дүниені өзіміз бірігіп жасасақ деген. Ол бірақ ол уақытта мынау репертуарный коллегия деген болатын, тағы бір мәселе, комиссиялар көп, одан өту қиын. Тақырыбты да өткізе алмайсың, неге десеңіз, онда көбісі бұрынғы белгілі адамдар отырды, олар көбісі іс жағынан, ертек жағынан, сол жағынан жақсы қарайтын. Бірақ бүгінгі мынау жастар не жазады, ол өзінше кішкене менсінбеу емес онда, бірақ та осындай қысым жасайды. Сол уақытта енді екінші жағдай, ол екеуміз туыс болғасын, туыстық деген ол басқаша кездесесің, көрсің, енді жасы шап болғасын, уақыт бар ғой енді. Өзіміз бірге жасармыз деп солай жүріп, айтты ғой, өкінішке орай, ештеңе істей алмадық екеуміз бірге. Бірақ та музыкасында мен танитын, сосын қасындағы жолдастары композитор бәрімен де араласып, ол уақытта енді ойымыз болатын, бәріміз бірігсек, бір жерде мынау француздарда, Парижде Монмартр деген жер бар. Сонда бүкіл ақындар, суретшілер, композиторлар кездесіп, бір-біріне сондай шарттануға жағдай жасайды. Сол сияқты біз мынау ЦК комсомол деген сол уақытта бәріміз мынау дом творчества дейді ғой. Сол композитор болсын, суретші болсын, жазушы болсын, сонда бәрін аралап шықтық та, сол неге біз соны бір-біріміз солай араласатын бір жер болса, енді ол уақытта ЦК-ның өзінде кездестеміз, бірақ біз бөлек бір әдемі жер болса, сол жерде өзіміз бәріміз, соның ішінде рояльді болсын, көрме жасауға жағдай болса, деп сондай армандап жүргенде болмай қалды. Бірақ та енді қазір болса ғой, екеуміз бірізмен нағыз жасайтын екен, енді жаңағы әдебиетте Төлеген Мұхамеджановпен, Қуаныш Шердебаевпен әндер жаздық. Бірақ та мынау енді кішкене өкініш, соны еденге салып айтайын деп, үлкен рахмет. Сол біз жасаған жұмысты сен бүгін жасап жатырсың. Мәлеткені бардық, керемет санадағылықпен. Сол қуанышпен мен мынау кішкентай кітабымды салып берейін дедім. Енді жаңағыдай ат болмаса да мынау жақында шыққан кітабым күнделік жылда жазған мәселе, соның қандай ізденіс болды, музыка жағынан кімді тыңдадым, кімді көрдім дегендей, сондай кішкене кітап. Тағы да бәрімізді бүкіл жиналғанда келмеген адамдар болса да бүгінгі жағдай өте қуаныштымыз. Нағыз осындай балаларымыз болса, болашақта біздің атымызды шығарып осындай еске салып, ол үлкен еңбек. Рахмет ederiz. Самолетов прилетел. Нуржан Ахатушев сразу с корабля напал со своим загаром на секунду комнату. Зачет высылал где-то. Баха, тупраки сидят. Ада айтатын кісілер барып қосап болмаса мұнда өзім әшейін. Сіздерге баршаңызға мыңдан алғыс. Бүгін өз уақытыңызды бөліп келіп. Ал ең біріншіден Аллаға рахмет осы күнге жеткізгеніне, осындай сұхбат бергеніне, осындай мүмкіндік бергеніне, осы бүкіл әкем мәдениет, бүкіл жазған шығармашылық бәрін алға сүйреп, қолдау беріп ана осы адамдармен кездестіріп, сол адамдар арқылы осындай ең шығып жатыр кітаптар, балет, қаншама концерт. Хочу выразить благодарность Дамиру Разумбетову, Азат балет, лицею Дамира, Валерии, коллективу авторов, которые написали статьи. Да. Это вот действительно такой труд, который вот я когда увидел, да, получается здесь не только биография, да, вот, как говорится, а именно музыковеды, музыканты, хореографы, да, вот, дают свою профессиональную оценку творчеству отца. И я, конечно, поддержал этот, как говорится, проект, чтобы он вышел. Специально ему сделали на 3 языках, чтобы не только
казахское общество, да, что на СНГ пространстве, даже в мире будут планы есть такие, продвигать творчество отца не только в Казахстане. Надеюсь, Дастава будем осуществлять это все. Хочу выразить благодарность своим родственникам, которые здесь сидят. Вот с Шымкента приехали, вот мы вот Навашжа, Ермика, Бахта, Алимата. Но пенсии, друзья отца, коллеги, которые работали с ним, в РЦК, Казахрадио, да, то, что вы пришли, для меня это радость. Ну, хоть отца нет, но вы его видели, мне приятно. Извиняюсь, что чувствую. Какой процесс говорит, да, что да, ну да, в авторе были. Для голоса книгу всем вручим, пускай она в вашем доме будет напоминанием о отце. Даст Бог, будем дальше двигаться, продвигать. Еще не один концерт поставим. Вот с 2015 года будет симфонический, камерный, народный тип балет, да, можно сказать, это вот такой титанический труд, усилий, столько стен, мы добивали, как это получилось сделать. Сейчас у меня предстоит работа, это сделать эстрадный концерт, у отца есть вокальные произведения, также есть музыка кинофильмов и театром, да, и пьесы. Даже в Лос-Анджелесе руки ведут, оттуда тоже дойдем. Благодаря хорошим людям, которые помогают мне в этом. Вот, Дамир это особый человек, благодаря ему, можно сказать, балет был поставлен, готов, как он рассказывал, Маркум Олег Юмабетов у себя поделился страничкой по поста Яков Федоров о непоставленном балете. И с того наше пошло знакомство, мы встретились, начали двигаться в этом направлении. К сожалению, на финишной прямой Дамира чуть подрезали, он не смог осуществить эту цель, но, может быть, то, что мой сын Мауленов Любавил поставил, да, это тоже имеет значение. Я Дамиру еще все впереди. Хочу пожелать ему лично от себя больших успехов, главное здоровья, чтобы это осуществить. Потому что Дамир проделывает работу в целом министерстве, если честно, он снимает, производит, публикует конференции. Вот это человек, который, можно сказать, такой мини-архив вот, балетного творчества, да, вот, всех людей, которые вот, за кадром остаются, не только на сцене танцуют, да, которые вот, постановщик, хореографы, вот, всех, кто за сценой, да, он всех их публикует. У них есть сайт, где они все это делают. Валерия, и особая благодарность, наша дочка пришла маленькая, сами видели, да. Это человек, который, как познакомился с творчеством отца, она его досконально изучила, пишет, популяризирует, за что я безмерно благодарен. И всем вам, которые пришли, поделились теплыми словами, своим временем, воспоминанием, хочу только пожелать благодарности, здоровья вам, чтобы мы сегодня, это, можно сказать, мероприятие посвящено к 70-летию, чтобы, дай Бог, мы дальше, вот, я когда вас приглашал, вы все приходили, приводили своих тоже, детей, родственников, друзей, буду рад вас всех видеть. Если кто-то еще желает оставить отзыв, да, отправляйте мне, будет сайт, на этом сайте будем размещать. Всех организаторов вот этого мероприятия, всех, включая видеографов, всех хочу поблагодарить. Особенно вот, руководство консерватории, которое позволило провести данное мероприятие в стенах, где отец учился, где, можно сказать, прожили его лучшие годы жизни, юношества, где он с детства в музыке, да, вы сами знаете, Балдабек Ата, Зелия Ха, музыкантами, вся жизнь его была посвящена музыке, но здесь это, как говорится, агроматор музыки, здесь все стены пропитаны этой высокой духовностью, чистой, да, энергетикой. И знаменательно, что мы сегодня здесь презентацию данной книги проводим. Благодарю. Thank you.